Қарағандыда 5 жасар қызды хайуандықпен зорлаған азғынға қол көтергені үшін сержанттың 2 жылға сотталып кеткен оқиғасы естеріңізде шығар. Бүгін сол қаныпезердің өзіне соттың үкімі шықты. Бүлдіршінді пәтеріне кіргізіп алып, бір тәулік бойы қорлық көрсеткені үшін енді ол өмірінің соңына дейін түрмеде отырады. Жабық түрде өткен соттың далымында 50 жастағы Нұрлы Дәулетбаев кінәсін толық мойындапты. Ал психологиялық сараптама қорытындысы сотталушының ақыл есі түзу екенін көрсеткен. Қылмыстық кодекстің 3-1 бабы бойынша кінәлі деп табылған азғын бұған дейін де кісі өлтірген үшін түрмеде отырып шыққан екен. Жаға ұстатарлық оқиға осыдан жарты жыл бұрын Сәтбаев қаласында болған. Аулада ойнап жүрген қызды пәтеріне су беремін деп кіргізіп алған азамат қаршадай қызға зорлық зомбылық әрекеттерін жасаған. Тоқ ішегі зақымданған бүлдіршінге сол оқиғадан кейін бірнеше рет ота жасалды. Сот үкімі өте орынды, өйткені үш баптың екеуі өмір бойына бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Оның үстіне кәмелеттік жасқа толмаған бүлдіршін өмір бойына ауыр соққа алып, бірнеше рет пышақтың астына түсті.